Ал Астанада бір аптаға созылған президент кубок үшін өткен теннис турнир аяқталды. Әлдер арасында ресейлік Виталий Дьяченконың ал ерлерден Литва намысын қорғаған Рикардос Биранкистің мерейі үстем болды. Әлемнің 31 елінен 128 спортшы бақсынаған додалы жарыста өкінішке орай біздің теннисшілер жүлдесіз қалды. Әйелдер арасында үздік атану үшін ақтық ойында Түркия үмітін арқалаған Чагла Бьюкакчай мен ресейлік Виталий Дьяченко кездесті. Алғашқы сетте 6-да 3 есебімен ресейлік қыз басым түсті. Алайда Түркия теннисшісі бірден есе қайтарды. Үшінші әрі шешуші сетте Дьяченко айқын басымдықпен жеңіске жетті. Айта кетерлігі, жеңімпаз бұл турнирге екінші мәрте қатысып, екінші рет жүлделі болып отыр. Знаете, я здесь играю два раза, и два раза выиграю в одиночку и пары. Так что для меня турнир просто замечательный. Қазақстан намысын қорғаған Камиля Керімбаева жарыс жолынан ерте шығып қалып, көрермен ретінде тамашалады. Содан кейін президент кубогын сарапқа салатын ерлер арасындағы финалдық кездесу басталды. Бұл жолда жеңімпаз тек үшінші сетте анықталды. Әуел баста тең дәрежеде ракетка сермеген түрік теннисшісі Марсель Ильхан шешуші кезеңде литвалық Рикардос Биранкистің соңғы екі соққысын қабылдай алмай таза жеңілді. Чаще всего пытаешься подать эйс, но тут в конце вот может и повезло так. Жеңімпаздар кубокпен қатар қомақты ақшалай ұтыспен марапатталады. Әйелдер арасында чемпион атанған Виталий Дьяченко 15 000 ақш долларын иемденді. Алайда өкінішке орай марапаттау рәсіміне қатыса алмады. Жеңімпаз атанатынына өзі де сенбесе керек, ертерек ұшаққа билет алып қойыпты. Ал Биранкистің жүлдесі 20 000 ақш долларына тең. Оның үстіне осы жеңісінің арқасында 100 ұпай алып, әлемдік теннис рейтингіндегі жағдайын біршама жақсартып алды. Есесіне жарыстың фавориті саналған отандасымыз Михаил Кукушкин ширек финалдан аса алмай, үздік 50 спортшы тізімінен шығып қалды. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.